Ал Көкшетау қаласында медициналық колледжде оқып жүрген екі жігіт өзара сөзге келіп, ақыры төбелесіп тынған. Сөйтіп сабақ өтіп жатқан уақытта бір-біріне пышақ сілтеген. Ақыры студенттің бірі оң жақ бүйірінен қатты жарақат алып, дереу ауруханаға жеткізілген. Қазір оның жағдайы жаман емес. Ал екінші студентке қатысты тергеу жүріп жатыр. Пацаны, как бывает, вот в этом в дворе зацепится. Есік алдында аулада жүргенде ілегісіп қалдық. Сабаққа кіргеніміз сол еді, күтпеген жерден пышағым кезене жөнелді. Одан кейін не болғаны еміс-еміс есімде. Дәрігерлерге рахмет, өмірімді сақтап қалған үшін. Пышақ жарақатын алған, кесіп тесілген жарақаты. Келіп түскенде жағдай өте ауыр. Геморрагиялық шок, іште қан кету. Жедел түрде ота жасалды. Қазіргі кезде жағдайы қанағаттанарлық.